Дорогие друзья, мы с вами добрались до со-главного боя турнира «Октагон 33». Co-main event. Бой, который является принципиальным, который долгое время раскручивался в социальных сетях. И вот, час пробил, время настало. Поединок в полусредней весе. В синий угол приглашается боец из Узбекистана Одилхон Камолов. Одилхон Камолов, 21 жасар, өзбекенің спортшысы. Кәсіпқой деңгейде небәрі бір жекпе-жек өткізген. Әлгі жекпе-жегін алғашқы раундта техникалық нокаутпен аяқтаған болар. Октагон 29 турнирінде кикбоксингтен спорт шебері, өзбек елінің кикбоксингтен өзбек елінің чемпионатының жүлдегер деген атағы бар. Бір қызығы, Еркебұлан Тоқтарға жекпе-жекке ұсыныс жасаған дәл осы Одилхонның өзі еді. Ал Еркебұлан Тоқтардың дәл сол уақытқа дейін жоспары басқа болған еді. Әрине Еркебұлан фаворит ретінде қарастырылып отыр. Қағаз жүзінде Еркебұланға қарсы қоярлықтай түгіде жоқ деп есептейді, бірақ бұл спорт екенін ұмытпаймыз. Және іс жүзінде не болатынын сәл уақыттан кейін ғана білетін боламыз. Одилхон Камолов өзін андердог ретінде шығатын біле тұра, дәл осындай ауыр жекпе-жекке шығудың шешім қабылдаған екен. Еркебұлан Тоқтардың әрине тәжірибесі де молырақ. Күні кеше ғана айтпақшы, өткен баспасөз мәслихатында стер даун рәсімінде мен сені қылқындырам деп, қылқындыру әсімен жеңіске жетеді деп айтқан болатын. Естен болса, Еркебұлан Тоқтардың бір ғана жеңілісі бар, дәлісі қылқындыру әсімен жеңіліске ұшыраған болар. Соны меңзеген болуы керек. Өз жеңісіне сенімді бұл спортшы. Приглашаем его оппонента, боец из Казахстана, Еркебұлан Тоқтар! Еркебұлан Тоқтар, жасы 26-да. Кәсіпқой рекорды 5 жекпе-жектен тұрады, соның 4-еуінде жеңіске жеткен. Бокспен айналысқан жалпы алғашқы спорт түрі бокс. Алматы чемпионатының жүлдегері, түрлі халықаралық турнирлердің жүлдегері. Кәсіпқой деңгейде 2021 жылдың маусым айында дебюттік жекпе-жегін өткізген болатын. Мұхтар Жұмағалы мен Мұрат Исаевты ұтып, Абдулазиз Сатыбалдиевтің қолынан үшінші жекпе-жегін жеңіске ұшырады. Бірақ қарымта жекпе-жег өткізіп, Ташкентте өткен турнирде Сатыбалдиев екінші раундта техникалық нокаутпен ұтқан болатын. Одан кейін осы маусым айында өткен турнирде өнер көрсетті. Октагон 31 турнирінде әзербайжандық Арзу Каримовты небәрі 56 секундтың ішінде нокаутпен жеңген еді. Міне, араға бір жарым ай салып қайта оралып отыр.
Еркебұлан Тоқтардың әр жекпе-жегіне сондай бір үлкен қызығушылық бар әрдайым. Дәл осы жекпе-жекке дегенде қызығушылық мол. Алғаш раундта өте қауіпті бол жігіт. Сондықтан алғаш секундтардан бастап-ақ мұқият болыңыздар, құрметті көрермен. Давайте дадим все свои силы. В синем углу октагона боец из Узбекистана. Ему 21 год, его рост 174 сантиметра. Его официальный вес 77 килограммов ровно. Он мастер спорта по кикбоксингу, мастер спорта по турон. Призер Узбекистана по кикбоксингу. Его профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений. Боец из Узбекистана. В синем углу октагона Ходилхон Камбалов. Красному углу октагона боец из Казахстана. Ему 26 лет. Его рост 182 сантиметра. Его официальный вес 77,6 килограммов. Он призер чемпионата Алматы по боксу. Призер Нурсултана по боксу. Его профессиональный рекорд 4 победы и 1 поражение. Боец из Казахстана. В красном углу октагона Еркебұлан Тоқтар. Рефери в октагоне Дауренбек Жак. Еще один, можно сказать, народный мейн-эвент, не побоюсь этого слова, действительно. Благодаря Еркебұлан Тоқтару, наверное, и Фирюзе Шариповой, здесь баланс шулаки практически... Ассаламу алейкум, хаммага. Уйда утрып, ойга 3000-4000 доллар топшны хохлайсызмы? Ман сызларге Мостбет компаниясын тавсия кылама. Бу йода сылар узилар хохлаган клубларге ва йохтырган спортчыларге пул түкіп, бойып кетишингіз мүмкін. Янге регистратордан утып, промокод жойге Узспорт сузыны язинг ва бірінчі депозиттан сон 3 миллион сумны олин. Мостбет кулайлик тарафы узбек тілада ва узбек валютасыда. Пулларны ечіп олыш еса фойсіз. Комментариядаги ссылка оркалы кирин ва оматны колдан бой бермай. Вызвал Адильхон Камолов Еркебұлан Тоқтара через социальные сети и благодаря как раз таки социальным сетям силе Инстаграма, скажем так, этот поединок имеет место быть. Еркебұлан Тоқтар в красном углу октагона, его оппонент Адильхон Камолов в синем углу октагона. Один поединок за плечами Адильхона Камолова, и Еркебұлан Тоқтар уже 5 боев провел, в которых 4 одержал победу. Попадает точно сейчас Тоқтар в своем стиле, как обычно, с первых же секунд вкладывается в каждый удар. Если не ошибаюсь, во время этого пропущенного удара капа вылетела у Адильхона. Здесь, конечно же, Адильхону главное пережить первый вот натиск, первые секунды натиска. Потому что Тоқтар именно благодаря вот так попытается срубить своего оппонента Еркебұлан. Как он обычно это любит. Точный левый джеб, насколько я правильно понял в этом размене. Перевод в партер. От бойца из Алматы. Занимает позицию бокового контроля. Буквально 50 секунд прошло, сколько всего мы увидели за эти секунды первого раунда. Помню, что свой последний поединок в октагоне Тоқтар забрал полностью за самый быстрый нокаут вечера. Сегодня вряд ли это удастся сделать, потому что Самат Мамедов, кажется, заберет этот бонус. Пытался сейчас достать бэкфистом, но пропускает удары. Камолов снова. Попытка проведения броска. Но не получилось у Тоқтара. Казалось, что для Тоқтара этот поединок станет легкой прогулкой. Но Камолов, Адильхон показывает, что умеет. Тоже кое-что делать. Здесь опасно для Адильхона. Может он пропустить треугольник. Занимает позицию бокового контроля. Но удержать, конечно же, Еркебұлана будет крайне сложно. Все-таки есть разница в габаритах, в росте и, по крайней мере, в весе тоже. Понятное дело, что поединок проходит в полусредней весовой категории. Но даже так, визуально, Камолов не боец 77 килограмм. Прижимает сетки октагона. И раз таки в аккурат красного угла, где секунданты Еркебұлан Тоқтара в лице Азамата Бахытова, между прочим, пытаются подсказать Еркебұлану, как выйти из этой ситуации. Отталкивает ногами, сейчас теряет позицию Камолов. И сам может оказаться снизу. Колено пытался в клинче достать.
темп поединка снизился. 2 минуты остается до окончания. Все-таки ставит акцент на этот бэкфист. Камолов, что это было? Удар в стиле кунг-фу, я так понимаю. Попытка проведения тейкдауна от Одильхона. Меньше 2 минут до окончания первого раунда. Пытается достать ударом Тохтар правым андерконом, если быть точным. Правый прямой. И чуть было не пропустил. Удар левой ногой. Да, и Тохтар устал, и Камолов устал. Оба бойца выложились с первой секунды этого поединка. Понятное дело. Слишком резво стартанули. Камолов пытается работать вторым номером. Вот Ирхулан Тохтар, понятно, что он хочет сделать. Достать одним точным нокаутирующим ударом и затем финишировать своего оппонента. Но с каждой минутой, с каждой секундой, наверное, в этом раунде возможности финишировать становится все меньше. Почему? Потому что Тохтар уже не такой свеж, как в первых секундах поединка. Сорок пять секунд до окончания первого раунда. Абсолютно все сейчас на ногах. Наблюдает за происходящим. Меньше 30 секунд. Тем временем остается в первой пятиминутке. Пытается атаковать ногами. Здесь, конечно же, переломный момент поединка. Пропускает Одильхон. Правый прямой удар. Раунд заканчивается. Да, становится намного интереснее. Поединок становится намного интереснее, намного жарче. Особенно во втором раунде, когда, ну, на мой взгляд, более уставшим выглядит Одильхон Камолов. Пропустил все равно больше ударов. А вот Ирхулан Тохтар сейчас должен восстановиться за эти 60 секунд. Жекпе-жек қарсаңында қағаз жүзінде Одильхон Камоловтың ешқандай бір мүмкіншілігі жоқ деп едік. Ал іс жүзінде қалай болғанын міне бізге қазір көрсетіп отыр. Екінші раундқа дейін Еркебұлан Тоқтарға қарсы бір ғана қарсылас жете алған. Және Тоқтарды да біраз шаршатқан көріп отырмыз. Камолов әрине. Екінші раунд. Камолов, Тоқтар. Бірден. Еркебұлан Тоқтар ұпай санымен ұтуды көздемеген. Тек қана техникалық нокаут не нокаут қызықтырады бұл жігітті. Иә, қарсыласын біраз ерекше стильмен таңғалдырмақшы. Одильхон бұндай шабуылдар өте қоймас әрине. Сәл уақыттан кейін әрине тағы да бір мәрте қайталап көруге тырысатын болады. Ал Еркебұлан бір ғана соққы жасаудың сәтін күтіп жүр. Тоқтардың бұрышындағы секунданттарға қазір Дәуренбек Жақаев ескерту беріп отыр. Ал Камоловтың Кереме, тағы да бэкфист. Қосып жетті бірнеше соққыны. Керемет. Камоловтың орнындағы керемет провокация. Сәтті шабуылға ұласты. Міне тағы да бір соққы. Партерге барғысы келмейді Еркебұлан Тоқтар. Аяққа тұр дейді. Аренада аяқта тұрып айқасқанды қалайды. Аяқ қымтылуға дайын.
Одилхон Камолов. Дәл тиді соққы, бірақ соққының салмағы жоқ. Екеуінің де мәнері қазір көңілке, кешіңіздер жанкердің көңілкен қалдырып отыр. Әсіресе Одилхон Камолов өз еркімен партерге құлай бере. Еркебұлан Тоқтар бұл жекпе-жек барысында тейкдаун жасаған емес. Ол тағы да лоу кик, қазір өте жақсылымда. Міне екінші мәрте қайталап көрді. Тіпті қазір Тоқтардың бұрышындағыларды бар, партерге бар, қорқпа деп отыр. Оу, және тыма қатты ұмтылған сияқты партерге Еркебұлан Тоқтар. Әйтеуір дегеніне жетті Камолов. Қазір Одилхонның мүмкіншілігі әрине. Не болды? Жарақат алып қалды ма Еркебұлан Тоқтар? Көзін шұқып алған сияқты қарсыласын. Ондай да болып тұрады әрине. Қолғап ашық. Саусақтары шығып тұрады, сол себепті қазір қай сәтте болды екен. Қайталау сәтін көрейік. Бұл жерде соққы жасалған сәт, бірақ түсініксіз жайт орын алған сәт. Міне тіпті жеменде соққы салып жерген екен. Оу, бұл дисквалификация. Партерде жатқан адамды жемен ұруға болмайды. Иә, бұны қазір Дәуренбек Жақаев та ескеріп отыр. Жоқ, дисквалификация жоқ, ескерту алған сияқты. Еркебұлан Тоқтар дәрігерлердің көмегіне мұқтаж қазір. Октагонға дәрігер шақырылады ма? Иә. Қазір көзін мұқият тексеріп қарап шығу керек. Көз бөлек, деменде соққы салып жерді ғой Адилхан. Бұл үшін де ескерту алады. Бұл да минус ұпай деген сөз. Жаңа аудару әдісі болып жатқан сәтте бәлкім саусағымен абайсызда көзін шұқып жіберген сияқты. Еркебұлан өзі партерге барғысы келмеді. Міне тіпті земенде соққы. Рефери әрине оның барлығын көріп тұр. Земен соққы жасауға болмайтынын ескеруде. Қазір Еркебұлан Тоқтардың көзі қандай күйде екен. Құладайын Одилхон Камолов земен жасалған соққы үшін ескерту алу керек. Біртіндеп, біртіндеп ағыстыруда, бірақ сақ. Оу! Лоу-кик жасайым деп бір соққы өткізіп алды, бірақ лоу-киктің де дәл тигенін көріп тұрмыз. Тейкдаун тағы да. Керемет Адилхон Камолов тейкдаун жасай алды, бірақ әзірше ыңғайлы позиция жоқ. Гард позициясы бұл жерде. Ашық гард. Адилхонның әлі соққы жаудыруға мүмкіншілігі бар. Тағы да шынтақпен соққы жаудыруға тырысатын болады. Адилхонға сақ болу керек бұл жерде. Земен соққы салып жермесе болды. Абайсызда. 30 секундтай уақыт бар. Уақыттан бұрын аяқтап тастауға ұмтылады ма қазір Камолов? Әлде жай басымдық сақтап қалуға тырысады ма? Барынша гард айналып өтуге тырысуда. Және қолынан келді. Уақытта тапшы, ыңғайлы позициян енді алған еді Одилхон Камолов. Бірақ уақыт жетпейді ау. Соққы жаудыру керек тоқтамастан. Екінші раунд өз мәресіне жетті.
Я өте тартысты жекпе-жек және екі раундтың қорытындысы бойынша шын керек жеңімпазды анықтау қиын. Последний раунд этого поединка. Кто бы мог подумать, что этот бой дойдет не то чтобы до третьего, даже до второго раунда. Но с каждым раундом, с каждой минутой поединок становится все жарче, интереснее и интереснее. Во втором раунде нанес запрещенный удар коленом Будилхун Камолов, за что получил предупреждение. Шансов все еще есть на победу и Будилхуна Еркебулана, потому что, наверное, даже перед началом третьего раунда, я думаю, что Еркебулан все-таки по узбекским запискам ведет этот поединок. Первый раунд в любом случае за ним, а второй раунд все-таки было колено запрещенное, несмотря даже на победные моменты, скажем так, Адилхона Камолова. Но, может быть, второй раунд закончился и ничью. Поэтому в любом случае необходимо смотреть за третьим, наблюдать за последней пятиминуткой в этом поединке. Камолов понимает, что единственная возможность как-то потрясти ударом удара и Еркебулана — это вот такими вот провокационными ударами, действиями, точнее, провокационными, в виде обманных маневров, в виде финтов. Тохтар же предпочитает работать по классике, то есть контратаковать. Камолов понимает, что сейчас уже Тохтар, наверное, менее опасен, поэтому позволяет себе такие вот дурачества, приемы из КПР, также роллы из армейского джиу-джитсу и другие штуки. Но Тохтар невозмутим, энергию зря не тратит. Есть у него преимущество в размахе рук, поэтому джебом своим идеально пользуется время от времени. Встречает ударом своего оппонента Еркебулан Тохтар. Никто еще не наносит удары. Ни Тохтар, ни Камолов. Попытка проведения тейкдауна. Есть перевод. Без особых проблем делает это Будилхун Камолов. Но сможет ли занять доминирующую позицию в партере? И главное, чтобы опять не нанес удар колено, потому что тогда точно будет дисквалификация. Колено в корпус от Будилхуна. Наверное, один буквально взрыв от Камолова, и этот поединок может быть завершен. Опять-таки, но чтобы взорваться ударами Камолову, необходимо собрать буквально все силы. Несколько точных хаммерфистов. Приходится Еркебулану защищаться в партере, прятать свою голову. Будет ли пытаться атаковать снизу Тохтар? Две минуты остается до окончания третьего раунда. Тяжело дышит Еркебулан.
Даже поддержка зала, наверное, очень... В этом моменте должна, конечно же, помочь Сергей Буланов, но все равно сложно. Два таких вот насыщенных, интенсивных раунда мы с вами наблюдали. Первый уж точно. И выходит на армбар Одинхо Камола. Что это было? Сдача была, да? Одинхо Камола заставляет замолчать абсолютно весь Болан Шолак. Проигрывает Эркебулан Тохтар рычагом локтя в третьем раунде. Грамотная работа от Одинхона Камолова. Выбил себе этот поединок громким вызовом в социальных сетях. И оправдал, скажем так, этот вызов. Да, вот как раз момент сдачи. Поздравляем Одинхона Камолова. Возможно, самая большая победа в лиге «Октагон». Арине ең үлкен және хайп жағынан шу жағынан да ең үлкен жеңістердің бірі. Я жекпе-жек қарсаңда құрмет көрермен айтқан болатынбыз сіздерге. Қағаз жүзінде әрине Еркебұлан фаворит, бірақ шешім қабылдауға асықпаңыздар. Және іс жүзінде қалай болғанын көрдіңіздер. Еркебұланның осал тұстарын Одинхон Камолов өте сауатты қолдан алды. Міне соның салдарын көріп отырсыздар. Антропометриялық тұрғыдан басымдыққа ие бола тұра Еркебұлан толықтай жүзеге аса алмады. Ал Одинхон Камолов кей сәттерде провокация арқылы, кейбір сәтте осындай түсініксіз бір әдістер арқылы психологиялық тепе-теңдігінен шығара алды қарсыласын. Және керемет орындалған армбар, тіпті Еркебұлан Тохтар бұл ауырту әдісінен қорғануға да мүмкіншілік ала алмады, қорғанала алмады. Берілуге тура келді. Одинхон Камоловтың келесі қадамы қандай болады? Қазір ресми түрде жеңімпазды атайтын болады. Ал біз осыдан кейін мейн-эвент түктеміз. Естеріңізге сала отырайын. Нұрбек Тажыбаев пен Мажик Сардаров чемпион. На 3-й минуте 32 секунде победу приемом одержал боец из синего угла октагона Одинхон Камолов. Одинхон жалады оны. Біз епледік, бізіміз ярық болды. Саңға үйтан дедім, үйтан ұрдық. Avvalambor, assalomu alaykum hamma-hammaga. Yurtdoshlarimiz, butun O'zbekiston, bizga hech kim ishonmaganda ham yonimizda turgan odamlarga rahmat. Birinchi navbatda Pariz aka Abdumavlonovga. Qolaversa, Oqqo'rg'ondan men uchun obyazatsiyani kelishgan Xayrulla aka, Nodir aka, qolaversa Hayot akaga ham hammaga rahmat. Ham murabbiyim, ham ukam Nodirxonga ham, ustozlarimiz Rashid aka, Qashqadaryodan Umid aka, Umka Koch, Humoyin Ibragimovga rahmat. Aytgancha, nima derdik? Ona, biz uddaladik! Eng asosiy gap, butun internetda aylansin bu gap. To'xtarni to'xtatdik, To'xtamurodovni to'nkarish qoldi.